Ғапеке Official арнасы ұсынады. Қабанбай, сен қашуың керек. Жоқ! Естимісің? Қашып құтылуың керек. Уақыты келгенде сен біздің кегімізді аласың. Тағы да сол сұмдық түсті көрдім. Борышымды өтегенше бұл оқиға өмір бойы маза бермес. Жақын арада мен ағамның кегін қайтарам. Ойынға құмарың қанды ма, жоңғар? Батыр, сен қазақпын? Мен де қазақтың жауынгерімін. Атым Балтабай. Бұл орманда тығылып жүргеніме бірнеше күн болды. Жоңғарлар біздің жасағымызды қырып салып, әйелдеріміз бен балаларымызды тұтқынға алды. Менің атым Қабанбай, Қожағұлдың ұлымын. Мен жау арасына туған ағам мен туыстарымның кегін қайтару үшін келдім. Сен шалмен әңгімелесіп тұратын уақытым жоқ. Қабанбай, ана төбенің артында жоңғарлардың ордасы орналасқан. Сол жерде олар уақытша тұтқындарды да ұстайды. Оларды құтқаруға көмектесші маған. Ақсақал, кешір, кейін көмектесермін. Қабанбай, көмектесші маған. Тоқтаңдар! Жүріңдер! Бәлем, өлген жерің осы, жоңғар. Бүгін есебіміз түгенделеді. Мылтықты түсіріңдер! Қабанбай, тұтқындарды босатшы. Балтабай! Ақмақтар! Мұның толған оқтары! От көздеп өшіріңдер! Тыңдашы, қашу керек, қазір жарылады! Мылтықтарды құтқарыңдар! Оңшыл сужүрек! Есептесетін уақыт келді. Кел бері! Балтабай, байқа! Қабанбай, қажет емес. Қабанбай, болар іс болды. Туыстарың мен ағаңды енді тірілте алмайсың. Олар келмеске кетті. Ал сен қазақ халқының болашағын құтқара аласың. Сен халқымның қамы үшін туғансың. Маңдайыңа солай жазылған. Ел басына күн туып, ер етігімен су кешкен заманда, тәуекелін ту етіп Қабанбай батыр халқын құтқаруға аттанды. Жасақтың түбіне жете жаздады. Олар соның соңынан ерді. Иә, бұнысы ағаттық болды. Қызбек, ол тым жас деп айттым ғой. Оның қызулығы мен албырттығы біз үшін тым қауіпті. Иә, оның жас екені рас. Бірақ ол есесіне ер жүрек. Соның арқасында жеңіске жетті. Қызбек, біз басқаша шыныққан жандармыз. Бізді салқын қандылық пен байсалдылыққа үйреткен. Өте қажет болмаса, кез келген ұрысқа араласа кетпейтінбіз. Қазыбек, ақылға шақырамын. Наурызбайды жасақ басшылығынан босат. Әйтпесе ол бір бәлеге ұрынып жүрер. Наурызбай өз халқын жеңіске әкелу үшін қолынан келгенінің бәрін жасап әлек. Бірақ мен сіздердің шағымдарыңызды түсінемін. Онымен сөйлесем деп уәде беремін. Біз қазақтың атты әскерінің тез шабуылына дайын болмадық. Оған қоса әлгі Наурызбай қайтадан жасақты бастап келді. Жетім! Ертеңгі шайқас осы соғыстың шешуші шайқасы болмақ. Бұл жолы әскерді мен өзім бастап шығып, осы далада Қазыбектің сүйегін шірітпекшімін. Ал Наурызбайға келетін болсақ, ертеңгі шайқаста Қазыбектің жанында ол бәленің болмауын қалаймын. Наурызбай. Сәлем бердім, Қазбек. Қайтадан оңашаландың ба? Уағыздарды тыңдаудан шаршадым. Әлгі күңкілшілдердің көңілінен шықпадым ақыры. Мен шайқастың қызған жеріне төтеп берем, ал олар болса сырттан қарап қана тұрады. Наурызбай, сен бізге талай жеңіс әкелдің. Сенің ержүректілігің жайлы әр жауынгер біледі. Дегенмен олардың айыптарының негізі бар. Сенің қызбалығың мен ойсыздығың сенің түбіңе жетеді. Сабыр сақтап, ішкі даусыңды тыңдауың керек. Егер осы қасиетке ие болсаң, бір кезде ұлы қолбасшы боласың. Ертең шешуші шайқас. Наурызбай, сен маған ертең өте керексің. Мен айтқан сөздерің жайлы ойланам, Қазбек. Жоңғарлар. Қап, Наурызбай. Кеттік! Екен. Жекпе-жек! Қайдасың, Наурызбай? Қайтадан мына тынымсыз қаскелең шықты ма? Ол әлі бірде-бір жекпе-жектен жеңілген емес. Қазбек, қаскелеңде Наурызбай сияқты албырт па еді? Жекпе-жекке ең мықты батырларын шықсын. Қазбек, кім барсын? Мен барамын. Бәрі дұрыс па? Мен сенің айтқан сөзің жайлы ойландым, Қазбек. Кешір мені. Ендігәрі бұл қайталанбас. Түсінгеніңе разымын. Сенімдімісің? Енді сенімдімін. Мен сенің бытшытыңды шығарам! Әпеке Official арнасын көргендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.